Найлы мекенде халықтану мәдени ағартушылық жобасы жалғасуда. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған бұл бағдарлама аясында қазақ халқының тарихы, әдет-ғұрыптары, тілі мен мәдениеті дәріптеледі. Осы ретте өңірдегі 17 этномәдени бірлестігі өкілдері жеребе арқылы іс-шаралар ұйымдастыруда. Танымдығы шараның бірі Қазақстан халқының ұлы ақын және жазушыларын таныстыруға арналған шығармашылық кеш. Мұнда ұйғырлар қоғамы Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына, Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына, Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай дәуір даналарының туындыларын қалың оқырманға ұсынды. Сондай-ақ ұйғыр ақын жазушыларының еңбектерде арнайы көрмеде насихатталды. Жаны сергек, санасы өрелі Жамбыл өзінің шағым, жылқышы сияқты өлеңдерінде елдің әлеуметтік саяси өмірін ақындық шыншылдықпен, азаматтық жауапкершілікпен бедерлейді. Жамбыл Қазан төңкерісінен кейін елдің саяси әлеуметтік өміріндегі тарихи өзгерістерге үлкен үмітпен де қояды. Оның «Туған елім» атты толғауы 1936 жылы жарық көріп, онан соң орыс тіліне аударылған нұсқасы «Правда» газетінде жарыланды. Халқына қадыры артып, даңқы өрлеген Жамбыл шабыт тұрғынына қонған Алатаудың аққиық қыранындай жыр нөсерін селдетеді.